Қаламызда көп қабатты тұрғын үй су үстінде тұр. Жер төресіндегі су ширек ғасыр бойы тартылмай, ал тиісті мекемелерден еш әрекет болмай зардабын тұрғындар тартуда. Қысты күні маса қаптап, тышқандар мен егеу құйрықтар бұл үйдің жергілікті тұрғынына айналған. Тілшіміз жер төлесі суға, көңілі мұңға толған жұрттың базынасын тыңдап қайтты. Ол жанайқайын жарсыла айтып отырған университет көшесі 15-ші үйдің тұрғыны. Аталмыш үйдің жер төлесі қаншама жылдан бері суға толып, тұрғындардың жайлы өміріне кедергісін келтірген. Себебі майда жәндіктермен егеу құйрықтар қаптап, үй іргесі зақымданған. Бұл мәселелерді арқалап әкімдікке талай барған Айнагүл Қазанбаева, көмек беріп жатқан ешкім жоқ дейді. ЖЭК дейді, КСК дейді, олардың бәрі түпкілікті жұмыс жасамайды. Сол жұмыс жасамағандықтан январ айында антисанитариялық жағдай. Күн ысыса су буланып, пәтерде тыныстау мұңға айналады. Үйді қапырық басады. Тұрғын үй пайдалану кеңесінің маманы суды тәулігімен тартып жатқанының айтып ақталды. Бірақ тұрғындар олардың бұл әрекетін еш көрмедік дейді. Ақша жинаудан басқа жұмысы жоқ мыс. Қазір оны кінәлі кім деп іздеу, оны қазір мысалы бүгін оны кінәлі деп кімді айтуға болмайды қазір. Қарағанды су деп айтуға болмайды, теплотранзит деп айтуға болмайды. Бұл судың келіп атқан жаңағы көзін ешкім білмейді қайдан келетінін. Толассыз су қайдан келіп жатқаны белгісіз, әкімдік арнайы комиссия құрып анықтауға бекініпті. Комиссиялық тексеру барысында сараптамаға, яғни жер төледе жиналған су бойынша сараптама жүргізілетін болады, және сараптама нәтижелері бойынша жұмыстар жүргізілетін болады. Қазіргі таңда мынау жер төлеге жиналған сулар бойынша, және де мынау қардың еруіне байланысты аталған үйлердің айналасындағы суларды тазалау жұмыстары жүргізілуде. Тұрғындардың айтуынша шағым шаш етеккен, есік алдында қар суы жиналып қатынау қиындаған. Көлік тұрағы да балалар алаңы да жоқтың қасы. Барлығы әкімдікке жылда айтылады, бірақ барлығы бос уәдемен шектелуде дейді тұрғындар. Ал шенділер болса 2024 жылы бір мәнісін қыламыз деп ақталды. Жандос Бақытұлы, Данил Заславский, 5-ші арна.